Бүгін облыстық ішкі істер департаментінде жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің қатысуымен баспасөз брифинг өткізілді. Брифингке тергеу басқармасының басшысы Мағауия Құрмашев және әкімшілік полиция басқармасының бастығы Сақыпкел Сағышев қатысып, өткен аптада орын алған Зеленов ауданы Январцево ауылы маңындағы 8 құлпытасты бүлдіру фактісіне тоқталды. Бұл вандализмдік әрекетке кәмелет жасқа толмаған балалар барғандығы анықталып отыр. Бұған қоса өткен жылдың 25 желтоқсанында орын алған әйел адамның өліміне себепкер болған қылмыскердің ұсталғандығы туралы да айтылды. Осыған ұқсас оқиға облыс орталығындағы демалыс орындардың бірінде де орын алған болатын. Аталған факті бойынша сұрастырылған арыз иесі 1980 жылғы азаматша Д 12-ші күні, сол 12 тамыз күні кешке қарай бейіттік қоршауының құлағанын белгілі болғанын және оның жаңбырдың салдарынан болды ма деп ойлағанын, туысқандарымен сол екінші күні барып сол бейітті жөндеуге барған кезде олар осы бейітті айтылған бейіттердің бүлінгенін көрген. Оқиға болған жерді қарау барысында мұсылман бейітінің батыс бетінде бірқатар бейіттердің жоғарғы жақ тастары сындырылғанын және екі бейіттің ескерткіш тастары бүлдірілгені анықталды. Қаламыздағы Жайық өзенінің жағалауында орналасқан кафелердің бірінде орын алған өлім оқиғасына қатысты күдіктілер ізі суымай салған. Демалыс орнында орын алған жанжалдан кейін болған қылмыстық оқиғаға қатысты 4 жігіт қазір қамауға алынды. Ауруханада біздің кезекші қызметкеріміз бар. Ол түскен кісілердің бәрін дереу бізге кезекші бөлімге хабарлайды. Біз шара қолданамыз. Сезіктілердің ішіндегі бір азамат өзі сол кафеде жүргенде басқа бір өзіне бейтаныс адамдармен шатасып, сол жерден таяқ жеп, сыртқа шығып, өзінің достарын шақырып шыққанда, жаңағы сыртта тұрған қаза болған Мардановты Замирді сол жаңағы өзінің алдында ренжіткен адамдардың біреуімен шатастырып алынып көрсетіп отыр. Ауруханада қаза болған жәбірленуші Казталов ауданының тумасы. Апта ішіндегі қылмыстық хроникадан қысқаша осы. Әділғазы Кириев, Темірболат Тоқмамбетов, Наурыз Қалиев, Жайық пресс ақпарат орталығы.